қайырлы кеш құрметті көрермендер жетісу арнасының тікелей эфирінде қортынды жаңалықтар студияда жадыра қызы суроаудармада айгүл қызы. бүгінгі хабардан көретіндеріңіз 13 үшінші шілде жалпы ұлттық аза тұту күні болып жарияланды ел президенті қайтыс болғандардың отбастарына көңіл айтып отандастарды сабырға шақырды бір жеңнен қол бір жағадан бас шығарып ұйымдаса білсек бұл сыннан да өтерміз аш көздік опық жегізді текелі қаласы әкімінің аппарат басшысы бір жарым миллион теңге пара алды деген күдік ілінді жеті жылдан он екі бас бостандығын жазалау көзделген қылмыстық кодекс бойынша толағай батыр талдықорғандық ардагер спортшы жұмахан күзбаев кір көтеруден дүниежүзілік жарысқа дайындалып жатыр оңтүстік кореяда болатын әлем чемпионатына жүз пайыз дайынмын деп ойлаймын 13-ші шілде жалпы ұлттық аза болып жарияланды пандемияда қайтыс болғандар көптігіне қамыққан ел президенті қасым жомарт тоқаев осындай ұйғайрым жасап тиісті өкімге қол қойды бұл шешімін мемлекет башысы кеше кезекті телевизиялық үндеуінде мәлімдеді коронавирус пен пневмониядан қайтыс болған азаматтардың отпастары мен туыстарына қайғыра көңіл айтты әлемдегі және ел ішіндегі тоқталды қасым жомарт тоқаев отандастарды сабырға шақырды карантин талаптарын қатаң сақтауға үндеді эпидемиологиялық ахуал тұрақталу үшін барлық мүмкіндіктерді жасап жатырмыз деп сендірді еліміздің денсаулық сақтау саласында жұмыс нашар екеніне қынжылды қалыптасқан жағдайға кімдер кінәлі екенін анықтап жазалауға тапсырма берді министрлік пен әкімдер жіберген қателіктер үшін жауап беретінін ескертті жау жағадан алғанда бөрі етектен дегеннің керін келтіріп ел басына күн туған шақта түрлі жалған ақпарлар таратып көптің берекесін қашырып сондай ақ дәрі дәрмектің баға негізсіз артырып пайда таппақ болған ашкөздер де жазасыз қалмайтынын жеткізді біз талай зобалан мен сынақты бастан өткерген тарихтың талай дауылына бой бермеген халықпыз батыр бабалардың жолын жалғаған бүгінгі ұрпақта қазіргі қиындыққа төтеп береді деп сенемін бәлкім бұл біздің бірлігімізді байқау үшін берілген сынақ шығар бір жеңнен қол бір жағадан бас шығарып ұйымдаса білсек бұл сыннан да өтерміз денсаулық зор байлық деген халқымыздың дана сөзінің қадірін білейік әр азаматтың амандығы үшін күресейік баршаңызға мықты денсаулық мызғымас береке бірлік тілеймін енді елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1962 адам түсті бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды әсіресе нұр алматы шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 54 төрт мыңға жуық оның 36 алты мыңға жуығы дертті жеңіп шықса 264 жүз көз жұмған қолдан жасалған өкпені тазарту аппараты өміріңізге қауіп төндіреді себебі аппаратқа құйылатын сұйықтық таза болмай қалса ол өкпені түрлі бактериялармен зақымдайды денсаулық сақтау министрлігі осылай деп дабыл қағат. ел тұрғындарын интернеттен көріп үйлерінде жасайтын ем алу үрдістеріне сақтықпен қарауға шақырады когда граждане тоже пытаются вот, сделать что то своими руками әлеуметтік желілердегі азаматтардың өз қолдарымен жасап алған әртүрлі тәсілдерін көріп отырмыз олар түрлі құралдар арқылы тыныс алу қызметтерін жақсартуға тырысады қолдан жасалған құрылғына интернеттен көріп үйлерінде өзінше ем алу үшін жасап алады қолдан жасалған мұндай құрылғыларға барынша сақтықпен қараған жөн аурудың асқынуына алып келуі мүмкін өкінішке орай мұндай фактілер тек бізде ғана орын алып отырған жоқ сондықтан азаматтарымызды сақтандыруымыз қажет халық өзі дәрігер боп кетуге айналды ел ішінде топтасқан қайырымды жандар үйде жатқан дәрілерімен бөлісіп қол ұзындары шетелден ивл аппараттарын әкеп тегін таратып жатыр қолда бар аппараттар жеткіліксіз бір ғана нұр Султан қаласының өзінде күніне 300 адам адам мен ауруханаға түседі странақ... бүкіл елде 3294 дана өкпені жасанды желдету аппараты бар аймақтардағы қажеттіліктерге байланысты оларды бөлу жоспарланып отыр таяу арада медициналық ұйымдар 1658 өкпені жасанды желдету аппаратын алады алдағы уақытта қосымша 4000 дана сатып алу көзделіп отыр өткен тәулікте коронавирус инфекциясын 1962 отандасымыз жұқтырған ал жалпы коронавируспен ауырғандардың ресми саны бұдан да көп болуы мүмкін өйткені республиканың 100% пайыз тұрғыны тестілеуден өткен жоқ арасында вирусты симптомсыз өткеріп жатқандар да жетерлік а пациенты очень многие они не болеют симптомсыз науқастардың көпшілігі ауырмайды е? Yeah олар індетті таратуы мүмкін бірақ он төрт күннен кейін сауығып кетеді ештеңе мазаламайтын адамдардан тест алудың қандай мәні бар біз негізі басымдықпен қаржыландыруды бірінші кезекте көмекке мұқтаж болып отырған науқастарға жұмсаған дұрыс деп санаймыз министрлік өкілдері коронавирус жұқтырған алматы облысы әкімі амандық баталовтың емін неліктен елордада жалғастырып жатқанын түсіндірді себебі ақпарат беттерінде кви жұқтырған өзге жетісулықтар қайда ем алады әлде облыста емдеу орталықтары жоқ па деген сұрақтар көбейіп кеткен что касается жителей алматинской области амандық баталовтың денсаулығы нашарлап кеткеннен кейін ол астанадағы ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығына жеткізілген өйткені бұл орталық індет кезінде жүрек қан тамырлары аурулары аясында ауыр тыныс жетпеушілігі өршіген науқастарды қабылдайды елімізде мұндай орталықтардың саны 12 алматы облысының тұрғындары өздеріне жақын алматы қаласындағы орталыққа бара алады егер ол жерде науқастар толық болса басқа орталықтарға ауыстырылады азиза ғазезқызы ринат утеев нұрсұлтан талдықорған тұрғындары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру арқылы жоспарланған тиісті ем домдарын ала алмай жүр оған облыстағы эпидемиологиялық жағдай себеп дәрігерлер әзірге шұғыл медициналық көмек көрсетуге жұмылдырылған олар тұрғындарға мүмкіндігінше денсаулық сақтау мекемелеріне бармай қашықтықтан ақпарат алуға кеңес береді қазір шаһардағы ауруханаларда гемодиализ онкологиялық аурулары бар науқастар хирургиялық жара қаталғандарды ғана қабылдап жатыр ал емханада жүкті әйелдерді скринингтен өткізу жоспарланған вакцинация мен иммунизация қызметтері ғана қол жетімді қалғандары әзірге шектеулі мамандар қашықтықтан кеңес беріп жатыр бұл да болса халықтың қауіпсіздігі мақсатында қабылданған шара Айткенмен, денсаулық сақтау мекемелерінде еңбекке жарамсыз парағын алу үшін сабылғандар көп он күн больницада жатып шыққанмын областной больницадан енді продолжаю болеть деп больничный неткен больничныйымыздың өзін кеше ғана әзер алдық двухсторонний пневмония болдым өлім аузынан қалып мін әйтеуір аман есен шықтым больницадан енді мынау бюрократизм ғой мынау ен бір печать қоя салу үшін мен үш сағат болды тұрмын как будто приемға тұрғандай мамандардың айтуынша еңбекке жарамсыз парағын қашықтықтан онлайн ашуға болады ол үшін учаскелік дәрігеріңізге хабарласып ескертуіңіз шарт баланс телефоны арқылы көкейтесті сауалдарыңызға жауап алып емдік шаралар бойынша кеңес алуға рұқсат емделіп шыққан соң ғана емханаға келіп құжатқа мөр бастырасыз сондықтан ақ бір жапырақ қағазға бола ары бері жүріп әбігерге түсудің қажеті жоқ екенін айтады сейчас ситуация непростая бізде қала бойынша 5 мобильдік топ жұмыс істейді еңбекке жарамсыз парағын онлайн ашат. қажет болса үйлеріңізге барып тексеру жүргізеді өзіңізді жайсыз сезінсеңіздер фильтр бөліміне барып тексерліңіздер. тұрғындарға өтініш қаладағы эпидемиологиялық жағдайды көріп отырсыздар сондықтан мүмкіндігінше үйден шықпаңыздар денсаулық сақтау мекемесіне тек шұғыл кезде келіңіздер бұл өздеріңіздің қауіпсіздіктеріңіз үшін жалпы елімізде вирустың таралуына байланысты әзірге жоспарланған көптеген медициналық оталар кейінге қалып отыр күрделі операцияларға портал алғандар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі арқылы жүзеге асады ол үшін мәртебеңіз анықталып төлем жасауыңыз қажет егер де үкімет жеңілдігін пайдалана алмасаңыз тіркелу әлі де кеш дейді мамандар бірінші сәуірге дейін және бірінші шілдеге дейін осы кезеңдердің аясында осы сақтандырылмаған адамдар өздерінің өздері үшін төлемдерді төлеп яғни жүйеде сақтандырылу керек болған Бірақ та қазіргі таңда бірінші шілдеден бастап егер де адам сақтандырылмаған болса оған мінделі әлеметтік сақтандыру пакеті бойынша медициналық қызметтер көрсетілмейді сондықтан қазір басым көпшілік осы сақта, төлемдерді жасап өз үшін жарналарды төлеуде айта кетейік биыл облыстағы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға 6 миллиард теңгеден аса жарна түскен өңірдегі 85 бес пайыз халықтың мәртебесі анықталып тұрақты төлем жасалып жатыр мамандардың айтуынша денсаулық сақтау және осы жаңа жүйе бойынша кез келген сұрақтар мен шағымдарыңыз болса облыстағы елу бес тоқсан нөл нөміріне немесе қазақстан бойынша он төрт нөл алты орталығына хабарласуыңызға болады мадина берікқызы қайрат қазтұрғанов жетісу телеарнасы жаңа жоба жанашыр жоба Жетсу телеарнасынан дәрігер кеңесі жаңа бағдарлама эфирге шығып жатыр Тікелі эфирдегі жоба мақсаты халыққа қару, үндетпен күресте қажет кеңестер беру медициналық сауатын арттыру Сауғып кетулеріне жәрдемдесу тәж вирусы етектен алып қоғамды жайлаған тұста халық есенгіреп қалғаны анық бүгінде әлеуметтік желіде коронавирустан қорғану жайлы түрлі ақпараттар алып, адамдар ненің бұрыс дұрысын ажырата алмай әлек осы тұста кәсіби білікті медицина мамандарының кеңесі халыққа ауадай қажет сондықтан жетісу арнасында шілденің адам, бірінен бастап көрермендерге дәрігер кеңесі бағдарламасы жол тартып отыр төмен болады екіншіден ө бұл кісілерге жұқпа ағзасына тез енеді қорғау әлсіз болады организмде иммунитет төмен болғаннан кейін хабарға халыққа аса қажетті эпидемиолог эндокринолог онколог сынды дәрігерлер тартылуда олар тұрғындармен тікелей эфирде кері байланыс орнатып халықты мазалаған сұрақтарға жауап беріп жатыр яғни коронавирус инфекциясынан қорғану санитарлық талаптарды сақтану жолдары жайлы егжей тегжейлі түсіндіруде иммундық жүйені нығайтып ағзаны тыңайту қажетті дәрі дәрмек дәрумендерді қабылдау турасында әңгімелейді мұнымен қоса эфир аясында алматы Нұрсултан қаласындағы медицина мамандарының үй жайында жасауға болатын түрлі жаттығулары да көрсетіледі артқа қарай кезде дем да алдыға қарай алып келген кезде вируспен ауырған адамдарға да ауырғаннан кейін қалай емделу жолдарын және де қандай жаттығулар күнделікті жасау керек екенін де көрсетіліп жатады бұл хабардың негізгі мақсаты мен, мен дәрігердің арасында телекөпір болу арқылы тілдестіру қазіргі кезде осы созылмалы аурулар дейміз ұзақ мерзімді аурулар дейміз ғой солардың ә, иммунитеттері төмен болғандықтан олар жаңа тез жұқтырып жатыр да вирусты сондықтан ә, сол саланың дәрігерлерін шақырып жатырмыз Айта кетейік, дәргер күн сайын 13.00-де тікелей еферіде жарық көрет. Тұрғындар өздерін толғандырған сауалдарын 872 82 40, 17, 57 нөміріне қабарласу арқылы жолдап, қажетті медициналық кенесін алалады. Немесе WhatsApp желісінде 8747-756-8161 нөміріне қабарлама жолдаса, ол келер күні ефер барысында талқыланатын болады амина құдайберген мәди байболсынов жетсу арнасы талдықорған шартарапқа шолу жасасақ, бүгінде әлемде 11 миллион 800 мұнға тарта адам коронавирус шықтырды. Дүниежілік денсалық сақтау үйімінің мәліметіне сүйінсек, үндеттен 541 мұн адам көз жұмған. Тәргелер 6 миллион 770 мұн науқасты айықтырып қатарға қосыпта. Жақандағы соңғы жаңалықтар келес топтымады пандемия салдары егін шаруашылығына да кері әсерін тигізуде эстониялық шаруалар ондаған тонна бүлдіргенінен айырылды айтуларынша карантиндік шектеулерге байланысты жидектерді жинайтын адам болмаған үкімет қазір диқандарға келтірілген зиянды өтеу үшін шығын санын есептеп жатыр көптеген кәсіпкерлердің 75 80 сексен пайызға дейін егіндері жинаусыз қалып бұзылған екен түркиядағы галипол түбегі өртке оранды онда төрт жүз гектар болатын орман алқабы жанып кеткен бұл туралы жергілікті орман шаруашылығына жауапты министр мәлімдеді жалынның тез тарауына қатты желді ауа райы себеп болған құтқарушылар тұрғындарды қауіпсіз орынға көшірген жалынды сөндіруге жарты мыңға тарта өрт сөндіруші тікұшақтар дрондар тартылды қазіргі таңда қауіп сейілді дейді жергілікті билік зардап шеккендер жоқ оттың тұтану себебі әлі анықталып жатыр ал колумбияда тұрғындарға азық түлікті кәдімгі ит тасып жүр меделин қаласының сегі жасар эрос атты төрт аяқтысы өз қожайындарына пандемияда қолғабыс қылуда ол дүкенге бар алмайтын көп адамға қажетті тауарларын дүкендерден әкеп беререкен. екен ол тіптен әрбірінің мекен жайына дейін жаттап алыпты сондықтан түбет халыққа азық түлік толы себетті есегіне дейін жеткізіп береді айта бүгінде колумбияда 214 астам адам covid 19 тоғызды жұқтырған оның төрт мыңы көз жұмып отыр топтаманы ғаламтор мен дайындаған амина құдайберген жетсу арнасы текелі қаласы әкімінің аппарат басшысы бір жарым миллион теңге пара алды деген күдік ілінді бұл туралы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі департаментінің өкілдері хабарлады агенттік қызметкерлері облыстағы ұлттық қауіпсіздік комитет департаментінің мамандарымен бірлесіп бармақ басты көз қысты әрекетті әшкерелеген ауыр сыбайлас жемқорлық қылмыс жасады деген күдікпен қазір текелі қаласы әкімінің аппарат басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды департамент өкілдері ақпарынша ол қал аумағын абаттандыру туралы жасалған шарттар бойынша қоғамдық бірлестік директорынан қызметіне жалпы қолдау көрсеткен үшін 1,5 миллион теңге сомасында пара алуда күдікті болып отыр айта кетейік агенттік қызметкерлері пара алды деген тағы екі адамды анықтады бірі облыстық мемлекеттік сараптама басшысы ол еңбек мемлекеттік бағдарламасын іске асыру аясында жүзеге асырылатын 1500 орынға арналған орта мектептің құрылысы жобасына мемлекеттік сараптама жүргізу үшін 1 миллион теңге сомасында пара алды және пара берді деген күдікпен әшкереленді қазір облыстық мемлекеттік сараптама басшысы мен жауапкершілігі шектеулі серіктестік басшысына қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыс жұмыстары басталды ал жамбыл ауданы ұзынаға ауылында психологиялық педагогикалық түзету кабинетінің меңгерушісі дефектолог сурда педагог лауазымына орналастыру үшін ә, 100 мың теңге пара алғаны анықталыпты аталған тұлғарға қатысты қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің үш бабы бойынша ә, 7 жылдан 12 екі дейін бас бостандығын жазалау көзделген қылмыстық кодекс бойынша сонымен қатар осы тұлғаларға қатысты яғни лауазымына сәйкестігі жайлы тиісті хат басшыларына жолданады Алтайдың айдың қорытындысы бойынша жетпіс бес тұлға сыбайлас жемқорлыққа қарсы қылмыс жасады деген күдікпен ұсталды соның ішінде жиырма жетісі сала басшысы болып шомылу маусымы басталғалы алматы облысының су айдындарында 8 адам суға кетті оның төртеуі бала қайғылы жайттердің басым бөлігі жабдықталмаған жерлерде суға шомылу балаларды қараусыз қалдыру салдарынан болып отыр соңғы бір аптада еңбекші қазақ ауданында үлкен алматы каналында 2005 жылғы бала суға батып кетті құтқарушылар сүйегін екі тәуліктен кейін бірақ тапқан. сонымен қатар жамбыл ауданы үмбетәлі ауылының маңындағы загодскот екі тоғанынан құтқарушылар 2010 мың жылы туған қыздың мәйтін тауып судан алып шықты ал 2008 мың жылы туған әпкесін оқиға куәгерлері құтқарып қалған ескерте кетейік жоғарыда аталған оқиғалар суға шомылуға арналмаған орындарда суға кеткендер сондай ақ қапшағай су қоймасының оңтүстік батыс жағалауында бір жылы туған ер адам суға батып мерт болды құтқарушылар он тоғыз адамды құтқарып қалған для организации безопасности летний период осы жағдайларға байланысты облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері күшейтілген режимге кірісті яғни қайғылы жағдайлардың алдын алу мақсатында қапшағай су қоймасында демалыс күндері арнайы рейд патрульдеу жұмыстарын атқарады департаменттен арнайы екі топ жасақталып полиция қызметкерлерімен бірге көл жағасында ақпараттық парақтарын таратады сонымен қатар бізде облыста бес стационарлық құтқару станциялары жұмыс істейді қайғылы жағдайлар көбіне сақтық ережелерін ескермегендіктен болып отыр толағай батыр талдықорғандық жұмахан күзбаев кір көтеруден дүниежүзілік жарысқа дайындалып жатыр Оларда ардагерлер арасында әлемнің 6 мәрте чемпионатанған атанған жерлесіміз карантин кезінде қарап жатқан жоқ қауіпсіздік талаптарын сақтай жаттығуларын жалғастыруда жұмахан күзбаев аптасына үш рет жаттығады шақырым жүгірет кермеге тартылады білек күшін шыңдап жалпы дене дайындығын өткізеді ондағы мақсаты өнем спорттық бабында жүріп күз айларында оңтүстік кореяда жоспарланған әлем біріншілігінде лайықты өнер көрсету карантин кезінде сол жаттығуларымды тоқтатпай ә, серпе көтеру дейді жұлқа көтеру дейді ә, ұзартылған түрі дейді соның бәрін өзім ә, жаттығып дайындалып мына оңтүстік ә, кореяда болатын әлем чемпионатына жүз пайыз дайынмын деп ойлаймын жұмахан күзбаевтың жасы алпыс екіде әйтсе де кіртасын ұршықша иіреді сексен бес келі салмақта ардагерлер арасында өткен әлем біріншілігінде екі рет рекордтық көрсеткішке ие болды соңғы рет латвияда өткен дүниежүзілік жарыста 16 алты келі тартатын екі кір 10 он минутта жүз жеті рет еңсеріп теңдесіз спортшы атанған еді қазір жаттығудың арқасында латвиядағы нәтижесін анағұрлым өсіргендігін айтады карантиніміз біздің уақытша қиыншылығымыз еді. бұны енді біз қазақстан халқы жеңіп шығуымыз керек бұны жеңіп шығып бұдан да күшті бола, боламыз дегенге мен жүз жи... пайыз сенімдімін ол үшін карантиннің ережесін қатаң сақтайық Ө, және спортпен айналысайық жұмахан күзбаев күзде жоспарланған әлем біріншілігі өтер болса барын салатындығын айтады осылайша кезекті рет дүбірлі додада топ жарып қазақтың көк байрағын көкте желбіретіп қайтуды мақсат етіп отыр жарқын нұрланұлы абылай құттықбай жетісу телеарнасы сарқан ауданы лепсі ауылында су жаңа бөрлі футбол спорт алаңы қолданысқа берілді нысан құрылысына 6 миллион 800 жүз теңге жұмсалыпты ерекшелігі қомақты қаражатты осы елді тұрғындары өздері жинаған мақсат айтпаса да түсінікті ауылда бұқаралық спорт түрлерін дамыту ауыл балаларының көп жылға арманы жүзеге асыру лепсіде спорт құмар үлкен күші көп топ, -топ әркім өз қатарымен жиналып доп қууға ынталылар жеткілікті бапкерлер жең иліп карантин алынар болса дайындықтарын бастап кетуге құлқылы атап өтерлігі жаңа оқу жылы басталғанда дене шынықтыру сабақтары да күн салқындағанша осында өтері анық аудан әкімі келіп мына біздің жасаған жасымызды көріп енді әр мектепке салып берсек дегендей ой келтіріп кетті әр мектепке салсандарға қайтеді біз көмектессек деп біз енді сол соған ұмтылып жатырмыз енді мынау орталық стадион боп, әр әр екі мектебімізге екі стадион салып тастасақ ол да жақсы болатын еді бүгінге келіп түскен ақпараттар легосындай осындай болды мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын аман болыңыздар